Ерхан Умаровтың айтуынша, қаланың экономикасы мен әлеуметтік саласында оң өзгеріс байқалады. Негізгі капиталдағы инвестиция көлемі 137% артқан. Биыл қала аумағында индустриалды аймақ салынады. Жобаның жалпы құны 8 миллиард теңге. Онда жалпы сомасы 500 миллион ақш доллары болатын 15-тен астам өндіріс нысаны орналастырылады. Қазір индустриалды аймаққа инженерлік коммуникациялық желілер тартылып жатыр. 2014 жылғы бірінші шілдедегі негізгі капиталдағы инвестициялар көлемі 76,18 миллиард теңге, өсім 137,18% құрап отыр. Негізгі капиталдағы инвестициялардың артуы кәсіпорындардың меншікті қаржысының 11,16%-ға және қарызды қаржының 8,16% көбеюі байқалып отыр. Алтайда шаһарда 124,19 мың шаршы метр тұрғын үй салынған. Қазір тұрғын үй құрылыс жинағы жүйесі бойынша сатылатын 10 блокты үйдің және жас отбасыларға арналған жалдамалы үйдің құрылысы жүріп жатыр. Жалпы аумағы 34 мың шаршы метр болатын көп қабатты үйлер осы жылдың соңына қарай тапсырылады. Бірінші жарты жылдықта тағы 18 блок үйдің құрылысын жүргізуге байқау өткіздік. 10 блок тұрғын үй құрылыс жинағы бойынша салынады, 4-і жас отбасыларға жалға беріледі. Бұл нысандар 2015 жылдың желтоқсанында тапсырылады. Осы жылы тұрғын үй құрылысына 6 миллиард 342 миллион теңге жұмсалады. Жолдарды жөндеуге биыл бюджеттен 4,3 миллиард теңге бөлінді. Бұл ақша өткен жылы шала жөнделген 11 көшені қалпына келтіруге және қосымша 34 көшеге асфальт төсеуге кетеді. 11 жолдың 8-інде жұмыстар толық аяқталды. Атап айтқанда Некрасов, Әлиханов, Әзінаурыз көшелері, теміржол вокзалының алаңы, Әуе қалашығы ауданындағы жолдар, жаңа қоныстағы Жастар ауданының жолдары жаңарып болды. Әлия Мұлдығұлы мен Сәңкібай Батыр даңғылдарындағы күрделі жөндеу жұмыстары бітуге жақын. Оңтүстік батыс 2 ауданына апаратын жол Белогорская, Черепанов көшелеріндегі жол жөнделіп болды. 6 нысанда Жангелдин, Вавилов көшелері нөмірі 13-ші автобус жүретін бағыттың жолы мен Россовхоз ауылына апаратын жолда жөндеу жалғасуда. Жыл соңына дейін Бейбітшілік даңғылы, Есет Батыр, Қонаев, Асау Барақ және 101-ші атқыштар бригадасы көшелері Лесной ауылына апаратын жол асфальтталады. Әлия даңғылының Бәйішев көшесімен қиылысатын аумағында 6 және 4 жолақты қозғалыс ұйымдастырылады. Мы знаем, что она была ровной, хотя любая дорога должна быть двускатной. Бүгінгі сессияда сондай-ақ 2014-2016 жылдарға арналған қала бюджетіне өзгеріс енгізілді. Облыстық бюджеттен 995 миллион теңге мақсатты трансферттер қарастырылып, ақша қосымша қаржыны талап етіп отырған қалалық бөлімдерге үлестірілді. Қалалық білім бөлімінен нөмірі 4-ші мектепті күрделі жөндеу үшін 65 миллион теңге, сәулет және қала құрылысы бөліміне бас жоспарды әзірлеуге 17 миллион теңге, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі, автомобиль жолдары бөліміне 726 миллион теңге қосымша бөлінді. Бұл қаражаттың 21 миллион теңгесі көшелерді жарықтандыруға, 704,18 миллион теңгесі жол жөндеуге жұмсалады. Кейбір нысандарда бұрын бөлінген ақшалар игерілмей қалуы мүмкін. Солардан артылған қаражат басқа мақсаттарға жұмсалады. Атап айтсақ, жаңа қоныс ауылын газбен қамту жүйелерінің құрылысынан 7 миллион теңге. Бас екі аудандағы мұз сарайының құрылысынан 460 миллион теңге. Сорғылау бекетін қайта жаңартудан 22 миллион теңге артық қалған. Бюджетке барлығы 708 миллион теңге қайтарылды. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік.